кедендік әкімшілендіруді жетілдіру 100 нақты қадам ұлт жоспары бағдарлама құжаты шеңберінде жүргізілуде. Ол осы жылдың 1 қаңтарында күшіне енген жаңа кеден кодексінің нормаларында орын алған. Осыған орай жаңа кеден кодексінің неғұрлым маңызды жаңалықтарына сіздердің назарларыңызды аударғым келеді. Біріншіден, бұл ақпараттық жүйе арқылы тауарларды автоматты түрде шығару мүмкіндігімен электрондық кедендік декларациялауды қолдану. Екіншіден, кедендік баждар бойынша мұрсат беру үшін негіздерді кеңейту. Үшіншіден, кедендік декларацияны брокерсіз кеден органының толтыру мүмкіндігі бекіту, бұл Грузия тәжірибесі бойынша. Төртіншіден, бұл уәкілетті экономикалық операторлар институтын дамытудың жаңа моделі. Бесіншіден, арнайы экономикалық аймақтарда рәсімдерді қолдану мәселелері реттелген және жіктелген. Енді аталған нормаларын іске асыру мәселелерінен нақтылақ тоқталып өтетін болам. Ақпараттық жүйелерді дамыту бойынша біз Біріккен ұлттар ұйымының инициативімен бірлесіп Астана бір ақпараттық жүйесін енгізіп жатырмыз. 2017 жылғы 1 қазаннан бастап кедендік транзит кіші жүйесі іске қосылды. Ал 1 қаңтардан бастап экспорт кедендік рәсімі бойынша кедендік декларациялау кіші жүйесі іске қосылды. 23 мың тауарларға арналған декларация, олардың ішінде 99,4% жүйе автоматты түрде шығарды. Ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап импорт бойынша және қалған кедендік рәсімдер бойынша Астана бір ақпараттық жүйесі жұмыс істеуде. Бүгінгі таңда импорт бойынша тауарларға арналған 16 мың декларация рәсімделген, олардың 90%, яғни 14,6 мың жасыл дәліз арқылы автоматты режимде шығарылды. Бақшан Абдырұлы, аталмыш жасыл дәлізге толығырақ тоқталып өтсем деймін. Мысал үшін, егер бұрын сыртқы экономикалық қызмет қатысушы құжаттар пакетмен міндет түрде алдымен брокерге өз аяғымен барған, одан кейін брокер декларациялармен кеден органдарына жүгінген және тікелей кеден қызметкері қабылдайтын шешімді күткен болса, енді ол ешқайда бармастан интернет арқылы өз дербес декларация бере алады және жүйе арқылы декларациясы шыққан туралы хабарламаны алады. Оған өз тауарын алу үшін тек уақытша сақтау қоймасына бару ғана қалады. Яғни тауарларды шығару туралы шешім қабылдауда адами факторды барынша азайттық. Автоматтандыруды іс жүзінде енгізу декларанттың бұдан бұрын брокерлік бағдарламаларда кедендік брокерлердің қызметтерін уақытша сақтау қоймаларында сақтауға жұмсаған шығыстарын айтарлықтар азатуға тиіс. Біз Астана бір ақпараттық жүйесін енгізу есебінен босатылған ақша қаражатын сыртқы экономикалық қызмет қатысушылары тауар айналымына бағыттайды деп пайымдаймыз. Есеп бойынша бюджетке түсетін кеден баждары мен салықтарының қосымша түсімін 2018 жылы шамамен 12 миллиард теңгеге, ал 2025 жылға дейін 20-дан астам миллиард теңгеге қамтамасыз етеді. Сонымен бірге Астана бір ақпараттық жүйесі бойынша екі күрделі проблемалық мәселе бойынша тоқталғым келіп отыр. Бірінші мәселе, кеден бекеттерінде жылдамдығы жоғары байланыс арналарының жоқтығы. Екінші мәселе, бұл жуық арада айталған жүйелер бойынша қосымша хостинг, яғни виртуалды қуат ресурстарын бөлу қажет. Бұл туралы тиісті министрлікпен және холдингпен жұмыс жасап отырмыз. Бүгін хаттаманың жобасында да тиісті тапсырманы беруді ұсынамыз. Бұдан басқа бизнес көтерген құқықтық мәселелерге қосымша тоқталып келгім тұр. Кедендік декларацияларды толтыру Еуразиялық экономикалық комиссия шешімімен реттеледі, бірақ ол әлі кеден кодексінің жаңалықтарын қолдануға әзірленбеген. Осыған орай біз уақытша шығуға мүмкіндік беретін бұйрық жобасын әзірледік, яғни мына кәсіпкерлер аталған бұйрықта декларациялау тәртібін бұзған үшін оларды жауапқа тартпау туралы тікелей норманы сұрады. Бұл үшін біз бұйрыққа 2018 жылдың 1 қаңтарынан кері күш бердік, тиісінше бизнестің мәселелері шешілді. Келесі мәселе, ЮНКАТ-пен біз бірлесіп іске асырып жатқан жобалардың бірі терезе болып табылады. Рұқсат
құжаттарын ұсыну, бизнес процестерін беру бөлігінде бүкіл қажетті дайындық жұмыстарын жүргіздік және ЮНКТАТ-тың әзірлеуші техникалық тобына жібердік. Ағымдағы жылдың 25 сәуірінде біз бір терезе порталын жеке және оның құрастарын кезең-кезеңмен орнату және орналастыру үшін АСИКУДА бағдарламасының басшысы Фабрисио Маяның басшылығымен аталған техникалық топ келеді. Осы жылдың мамыр айында бір терезе порталын және оның компоненттерінің пилоттық режимде іске қосуға жоспарлап отырмыз. Бұл ретте тиісті мемлекеттік органдардың қолдаулары қажет бізге, сол туралы да хаттаманың жобасында тиісті тапсырма беруді ұсынамыз. Алтыншы слайд. Келесі мәселе бұл Евразиялық экономикалық одақ ішінде тауарларды өткізу әкімшілендіру шеңберінде спутниктік орналастыру техникалық құралдарын қолданумен бірыңғай транзиттік жүйе құру туралы мәселені талқылануда. Осы жылдың 25 сәуірінде біз Қазақстан Республикасы бойынша электрондық кедендік пломбаны тестілеу үшін пилот жүргізуді жоспарлап отырмыз. Қысқаша кедендік әкімшілендіру туралы. 2017 жылы кедендік құнға 63 мың түзету жүргізілді, қосымша 35 миллиард теңге сомада кедендік төлемдер мен салықтар өндіріп алынды. Ағымдағы жылдың 1-ші 90-ында өндіріп алу шамамен 8,5 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылдың осыған ұқсас кезеңімен 33%-ке асып түседі. 2017 жылда 855 кеден тексеру жүргізілген болатын, тексеру нәтижелері бойынша 13,5 миллиард теңге мөлшерінде төлемдер қоса есептелді, іс жүзінде 4,4 миллиард теңге өндіріліп жатыр. Өндіріп алынды. Атқарылған жұмыстар ескере отырып, ағымдағы жылдың қорытындысы бойынша кедендік әкімшілендіру көрсеткіштері 42 миллиард теңгеге дейін жеткізіледі деп жоспарланды. Енді кедендік инфрақұрылымды дамыту туралы. Кедендік рәсімдерді жүргізу, күшейту мен ауытпалықтың азайтудың маңызды бағыты бұл фискалдық инфрақұрылымды дамыту болып табылады. Барлық автомобиль өткізу пункттерінің жаңарту жоспарланында Қазақстан-Қытай шекарасында нұр жолы жаңа өткізу пунктінің құрылысы мемлекеттік жекешелік әріптестік механизмі бойынша жүріп жатыр. Құрылысты аяқтау мерзімі ағымдағы жылдың маусымы. Өткен жылы қалжат өткізу пунктінің жанынан халықаралық стандарттарға сәйкес көліктік логистикалық орталық ашылды. 18 жылдың аяғына дейін осы өткізу пунктте кедендік бақылау жүргізу үшін тоқтаусыз қозғалысты құруға мүмкіндік беретін Қытай Халық Республикасы үкіметінің грант шеңберінде алынған нүкте компаниясының жаңа технологиялық кешенін орнату жоспарлап отырмыз. Оңтүстік шекарада Қонысбаев және Жібек жолы өткізу пункттерін жаңғырту басталды. Қалған 8 автомобильдік өткізу пункттерін реконструкциясын Қытай Халық Республикасының жеңілдетілген үкіметтік қарыз тарту есебінен жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде тауарлардың бастан аяқ электрондық бақылауының енгізу туралы. Қазіргі уақытта қолданыстағы электрондық шот фактураларының ақпараттық жүйелерін толықтыру және барлық қайта сату тізбегі бойынша тауарларды бастан аяқ бақылауының, сондай ақ олардың қоймадағы қалдықтарын автомат түрде есептелуін қамтамасыз ететін виртуалдық қойма деген модулін жасау арқылы бастан аяқ бақылауды тетігін толық автоматтандыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Осы жылдың 1-ші сәуірінен бастап аталған модуль тәжірибелік пайдалануға беріліп, бастапқы кезеңде автокөлік құралдарына қолданылады. Электрондық шот фактуралар ақпараттық жүйесін дамыту, тауарсыз мәмілелерді болдырмауды және де осының нәтижесінде көлеңкелі айналымды қысқартуды көздейді. Осыған байланысты біз ағымдағы жылы 45 миллиард теңге сомасында, ал 2019 жылы 76 миллиард теңге сомасында қосымша түсімдер болады деп күтудеміз. Тауарларды таңбалау туралы пилоттық жобасын іске асыру туралы келісім шеңберінде өткен жылы 27 қарашада тері бұйымдарын таңбалау бойынша пилоттық жоба іске қосылды. Содан бері 223 мың бақылап сәйкестендіру белгісіне тапсырыс берілді. Оның ішінде 113 мың бірлік тері бұйымдары таңбаланды. Жаңа рәсімдері
рәсімдерімен жұмыс істейтін импорттаушылардың саны 2 есеге өсті. Кедендік төлемдер мен салықтар түсімдерінің өсімі 56 миллион теңгеге, немесе 3,5 еседен астам құрады. Осыған байланысты ағымдағы жылдың бюджетке 300 миллион теңге қосымша, ал келесі жылы таңбалауға жататын тауарлардың тізбесін кеңейту есебінен шамамен 25 миллиард теңге қосымша түсімдерді күтудеміз.